көрсетілім демеушісі Томас компаниясы. Жақсылап қараш, мүмкін танымай отырған шығарсың, а? Прическасын өзгертіп болмаса, мұртын алып тастаған шығар. Бойся, бол, ол емес. Мен Руслан Аймағамбет деген кім екенін білмеймін. Онда Жанияның шотына не үшін ақша аударып жүр? Ұсақ түйек сделка жасап жүрген біреу шығар? Чёрт, сонша уақытымды босқа өткізіппін ғой. Томи, артқа шегінбе. Сен маған қолдау көрсету үшін ғана осылай айтып тұрсың. Жоқ. Мен сен жақсы білем. Сен бұл оңбаған таппайынша тынышталмайсың. Ал мен сенің бәрін ұмытып тыныш өмір сүргенді қалаймын. Рахмет, Бойся. Дұрыс айтасың. Мен оны іздеуді жалғастырам. Молодец. Бүгін Мәулинмен отыра тұрасың ба? Мен каналға тез барып келейін деп едім. Тоғжан, бүгін отыра алмаймын. Өте тығыз шаруаларым бар, ренжімеші. Ақсәулеге айтсаңшы. Оған 100 рет звондадым. Телефонын алмайды. Жарайды, мен кетуім керек. Қайта-қайта звондап жатқан кім? Мамам ғой. Мені нянька қылғысы кеп жүр. Мамаңа ол етуге болмайды, жауап бер. Кейін хабарласамын. Менің де мамам халімді білу үшін жиі звондайды. Мен оған үйреніп кеткем. Звондағанда ылғи жауап берем. Жоқ. Мен мамам қал жағдайын сұрау үшін емес. Мәуленмен отыра тұр деп айту үшін звондап жатыр. Үйде бір жағдай болып қалсашы. Ештеңе де болған жоқ. Мәулен үшін звондады. Ненесі кетіп қалған. Кетсінші солар. Надоелі. Сонда қалай, не жан екеуміз балалы болсақ, сен бізге бала қарауға көмектеспейсің бе? Еще этого не хватало. Маған бірінің өзі жетіп жатыр. Да пошутила я. Әзірге маған бала керек емес. Одан да маған қашан қолың бос, соны айтшы. Бүгін мені спаға ертіп апарам деп едің ғой. Сәлден кейін эфир басталады. Содан кейін спаға барып рахаттанып демаламыз. Руслан, сен кімсің өзі? Және қандай қатысың бар екен? Ух ты! Мына красавчик жігіт кім? Жай ешкім емес, не болды? Айтпақшы, сендерге бір әйел кеп тұр. Оған не дейін, Тоғжан жұмыста жоқ қой. Қазір онымен барып өзім сөйлесем. Жарайды. Сәлеметсіз бе, Тоғжан? Сәлем. Ой, бізге кім келген? Каналдағы ең басты адам ғой. Мен қарай тұрайын, сізге бір әйел келіп тұр. Апай, бер келіңіз. Сәлеметсің бе, Тоғжан? Сәлеметсіз бе. Жүріңіз, кабинетінде сөйлесейік. Менің ұлымды осыдан бір жыл бұрын мас біреулер өлтіріп кетті. Содан бері екі немеремді жалғыз бағып отырмын. Иманды болсын. Аналар қайда? Келінім осыдан 3-4 жыл бұрын үйден кетті да қайтып оралмады. Полиция іздеп таппады. Сіздерге сол үшін келіп отырмын. Келінімді табуға көмектесіңіздер. Ол тірі деп ойлайсыз ба? Құдай біледі. Көкек неме. Тірі шығар. Балаларын қалдырды да кетті. Әкелері қайтыс болған соң немерелерім аналарын сұрай беретін болды. Мен оларға не деп айтам? Жарайды, не істей алатымызды ойластырып көрейік. Рахмет, қызым. Сендерден жақсы хабар күтем. Томирис, Айжамал апайды шығарып салшы, мен Мейіржанға барып келейін. Жарайды. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Жүріңіз. Мен де сені сүйем. Ақсәулеге жақсылап қара. Тоғжан, сені көріп қуанып қалдым. Каналға тым сирек келетін болдың ғой. Ал менде қуанатында ештеңе жоқ. Не болып қалды? Отырсаңшы. Мейіржан, Ақсәуле үнемі Заринамен жүреді. Мені адам құрлы көрмейді. Маған сол ұнамайды. Ол не, бірдеңе білдіріп қойдың? Жоқ. Мен звондаған кезде жауап бермейді, қайтадан хабарласпайды. Маған оны қарсы қойып жүрген сенің Заринаң. Қайта Зарина Ақсәулеге пайдасын тигізіп жүрген сияқты. Қызымыз сабырлы бола бастады. Сабағын жақсы оқып жүр. Көңіл күйі де үнемі көтеріңкі. Сабақ оқығаннан басқа не істейді? Спаға, ресторанға барады. Менімен тауға барып қайтты. Күні бойы көңіл көтеріп жүрде. Тоғжан, Ақсәуле бала ғой, көңіл көтермегенде не істейді? Мені елеп ескеріп, мен звондаған кезде жауап берсе болады ғой. Оның өзіне тән міндеттері бар емес пе? Қандай міндеттері бар? Сен не маған Ақсәулені мәжбүрлеп жұмыс істет деп отырсың ба? Мейіржан, сен оны ақшамен алдаусыратып жүрсің. Тәрбиелеудің орнына деген істеп күнде мейрам ұйымдастырып бересің. Кешір. Қолымнан келгенше тәрбиелеп жатырмын. Мейіржан, шын айтам. Егер қызыңмен дұрыстап сөйлеспесең, мен оны үйге қайтарып алам. Ештеңе жоқ. Бося, маған бір әйел келіп кетті. Ол келіні Алтынайды деп жүр екен. Оның жоғалып кеткеніне 3-4 жыл болыпты. Иә, білем Тоғжан. Мен дәл қазір соған қатысты зацепка болатындай бірдеңе іздеп отырмын. Бірақ әзірге түк таппадым. Мүлдем ештеңе жоқ па? Мүмкін ол елден көшіп немесе қашып кеткен шығар. Ондай болса табар едім ғой. Міне, өзіңіз қараңызшы. Еш жерде тіркелмеген, тіпті оның атына жазылған бірде-бір номер де жоқ. Мистика. Маған да ол түсініксіз болып көрінді. Томи қайда? Ол жаңа ғана шұғыл шаруалармен шығып кетті. Как всегда. Жарайды, мені хабардар етіп отырыңдар. Мәуленге тамағын да бермедім, үйге кетуім керек. Самира оны ойнатам деп шаршаған шығар, өзінің шаруасы бастан асып жатыр. Салам. Салам. Әкелдім, өзің сұрағандай. Бағасы бұрынғыдай ма? Иә, бағасы бұрынғыдай, бірақ келесі жолы көтеремін. Неге? Қалай, неге, братан? Баға деген күнде өшіп жатыр ғой? Нан, бензин, коммуналка, доллар бәрі қымбаттап жатыр. Жарайды, қаржы. Аудардың үстіне көрші. Жақсы. Суда ғой. Қалайсың? Шаршадым. Қазір бер отыр. Шаршағаның басылады. Не болды? Жұмысында проблема туындады ма? Жоға. Ақсауле бетмен кетті. Мені тыңдамайды. Үнемі Заринамен жүреді. Мен звондаған кезде телефонына жауап бермейді. Ал Мейіржан оның дегенін істеп жүр. Тоғжан, сен оған неге сонша мән бересің? Ақсауле әкесінің жанында. Жағдайы жақсы. Неге сонша уайымдайсың? Сен түсінбейсің. Түсінбейтін түгі де жоқ. Сен Мейіржанды Заринадан қызғанасың. Болды, бары сол. Не деп отырсың? Қайдағын айтпаш? Тоғжан, мойындасаңшы. Соңғы кездері Зарина Мейіржан деп жиі айтып жүргенің өтірік пе? Мойындасаңшы, шындығы сол ғой. Мейіржан менің бұрынғы күйеуім, Ақсауленің әкесі. Сен маған үйленерден мұның бәрін білгенсің. Оны өмірімнен сызып тастай алмаймын. Мен тек сені сүйетінімді ғана білдім. Мейіржанды уақыт өте ұмытатын шығар деп ойладым. Мен оны еске алып жүрген жоқпын. Қайдам? Ой, Мәуленді әрең дегенде ұйықтаттым. Қолға әбден үйреніп апты. Қыңқылдай бере ме? Иә, бір жері ауырып жүр ме? Ұйықтамайтын болыпты. Иә, шаршап жүргеніңіз байқалып тұр. Қаласаңыз бүгін кешкісін Мәуленмен отыра тұрайын. Сіз біраз сергіп келіңіз. Мәселе балада емес. Мен бәрінен шаршадым. Кейінгі кезде қажым екеуміз жиі ұрсатын болдық. Сіздерді мүлдем ұрсыспайды екен десем, балаларыңыз бар, жақында үйлі боласыздар. Қажым сізді шынымен де сүйет, не үшін ұрсысып жүрсіздер? Асқарға бола, Ақсаулеге бола, Мейіржан мен Заринаға бола, жұмысқа бола. Ой, ұрсатын нәрсе жетеді. Сіз балаға да қарап жұмысқа да барып үлгеріп жүрсіз ғой. Оған не ұнамайды? Ол мені Мейіржанды Заринадан қызғанат деп ойлайды. Сіз не қызғанып жүрсіз бе? Оны қойшы. Басқа тақырыпқа ауысып кетпіз ғой. Алтынай жайлы хабар бар ма? Хабар жоқ. Бұтыз қой землі провалилась. Жоқ болып кетті. Маған бір ой келді. Адам екі жағдайда жоғалады. Біріншісі өліп қалса, екіншісі өзін әдейі өліп қалды деп көрсеткісі келсе. Мүмкін ол бір жерде жасырынып отырған шығар? Әлде сен оны қылмыс әлемінде жүр деп ойлайсың ба? Иә, тірі болса әрине. Оның да дұрыс екен. Оны қалай тексере аламыз? Өзімнің қылмыс әлемімдегі таныстарымды іске қосып көрейін. Осында кездесуге келіскеніңіз үшін рахмет. Шаруамыз не болып жатыр? Жаман емес. Жұмыс орныңыздан тағы екі мен іздеме керек. Қажет болып қалар. Жарайды, ол қиын емес. Жақсы. Үй жайыңыз дұрыс пе еді? Сіз комиссияға балаға жағдай жасай алатыныңызды дәлелдеуіңіз керек. Жарайды. Оны ыңғайлауға тырысам. Бұл шаруа осынша уақытқа созылады деп ойламаппын. Енді шыдамды болыңыз. Кейін комиссиямен проблем болмау үшін бұл сотқа жақсылап дайындалуымыз керек. Мен де ата-анам тастап кеткен. Сіз де балалар үйінде тәрбиелендіңіз бе сонда? Жоқ. Атам мен әжем қолында өстім. Бірақ бала кезімде ылғи да ата-анам келіп алып кетсе екен деп күтетімін. Енді қазір өзімнің ұлымның бөтен адамдардың ортасына жүргенін ойласам. Балам, тезірек алып кетейікші. Тездетуге болады әрине. Бірақ ол үшін бір өмірге ақша төлеу керек. Түсінетін шығарсыз. Қанша төлеу керек? Енді нақты осыншама сома деп айта алмаймын. Алдымен сөйлесейін, сосын сізге бір хабарын айтам. Жарай ма? Жарайды. Жарайды, жақсы. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Анау кім өзі? Жай жұмыспен келгенсіз ғой. Қандай сымбатты жігіт. Басы бос па екен? Білмеймін, Самира. Бастысы жұмысын дұрыс атқарса болғаны. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Мен қамқоршылық органына келдім. Бізге көршілеріңіз хабарласты. Сізді балаларға мүлдем қарамайды дейді. Қарамағаны қалай? Мен олардың әжесімін. Олар менімен бірге тұрады. Қазір олар сабақта. Мектебінде тексереміз. Біз алдымен балалардың сізбен бірге не себепті қалғанын анықтауымыз керек. Мен олардың туған әжесімін. Ұлым, болтыр қайтыс болды. Қамқоршы деген куәлігіңіз бар ма? Кәмелеттік жасқа толмаған балаларға қамқорлық жасау құқығын растайтын құжатыңыз ше? Жоқ, түсінбедім. Сіз менен не сұрап тұрсыз? Айттым ғой, көршілеріңізден шағым түсті. Алдағы уақытта қамқоршылық құжаттарыңызды рәсімдемесеңіз, балаларды сізден тартып алып қояды. Келінім, бірнеше жыл бұрын жоғалып кетті. Біз оны іздеп таба алмай жатырмыз. Туған анасы, балаларынан бас тартпаса, менің қолымнан ештеңе келмейді ғой. Онда менің шаруам жоқ. Заң бойынша біз балаларды тартып алуға міндеттіміз. Құдай үшін, маған уақыт беріңізші. Кешіріңіз, заң шығаратын адам мен емеспін. Сау болыңыз. Қалайсың? Жақсы. Қарным тоқ, көйлегім көк. Бірдеңе керек болса айт. Маған жігіт алып бере аласың ба? Без проблема, алып берейін. Әуре болмай қой. Мені бостандықта жүріп-ақ жылытып жүргендер бар. Айтпақшы, мен мұнда көрпе тігуді үйрендім. Сол жайлы сөйлесуге болады. Жалпы сен менің халімді білуге келген жоқсың ба? Ренжімеш. Алдына есімді бір келіншекті іздестіріп жүрген едім. Суретім не? Болды, жаттап алдым. Бостандықты ештеңе таппағаннан кейін маған келдің ғой? Иә, ол туралы бірде-бір инфа жоқ. Жарайды, іштегілерден сұрастырып көрейін. Әлгі оңбағанды не қылдың? Таптың ба? Жоқ. Іздестіріп жатырмын. Әлде бізде атсалысып оны жазалауға көмектесейік пе? Жақсы өмір сүріп жатсың. Өміріңді босқа құртпа. Білем, бір жолы жазықсыз адамды түрмеге отырғыза жастағанмын. Сол баяғы оқиғаға бола ма? Ол жексұрын мені зорлап жатқан кезде, анам, достарым, полицейскілер мені іздеп жүрген. Сол кезде жігітім Айдос бірден күдікке ілінген. бірақ әрине ештеңе мойындамаған. Байғұс-ай. Сосын маған больница полицейскийлер келді. Мені зорлауға Айдостың қатысы бар ма деп сұрады. Сен оны ұстап бердің бе не? Мені сол сұмдыққа тап қылғаны үшін кек алғым келіп кетті. Сол себепті менттерге мені сарайда қамап ұстап зорлаған Айдос дедім. Сосын не болды? Айдосты СИЗОға қамады. Мұның бекер болған екен. Жарайды, мен кеттім. Рахмет саған. Пока, подруга. Айтпақшы, менен Алтынай жайында хабар күт. Қамқоршылық органдары балалар тартып аламыз деп Айжамал апайды қорқытыпты. Ол кісі не істерін білмей бізге хабарласты. Қиын бопты. Әзірше бізде ештеңе жоқ. Енді Дамирестен жаңалық күтейік. Өзіңнің шаруаң не болды? Адвокат көмектесті ме? Иә, аздап алдыға жылжыды. Енді бәрі оң шешілетін шығар деп сенем. Біз сіздің келініңізді іздеп таптық. Тірі ме екен өзі? Тірі. Алтынай қазір түрмеде отыр екен. Түрмеде? Осы ұрлай. Не білдірді екен? Оны Қырғызстанмен шекарада анаша тасымалдамақ болған кезде қолға түсіріпті. Сол себепті көп жылға сотталып кеткен. Бұл жайында біз неге ештеңе білмейміз? Өйткені ол фамилиясын өзгерткен. Неге? Балаларын уайымдаған. Негізі ол ертеме кешпе ұсталатын білген сияқты. Туыстарын жерге қаратқысы келмей осылай еткен болу керек. Қалай сонда? Не себепті? Бастысы Алтынай тірі. Әрі қарай бір мәнісі болар, уақытынан бұрын уайымдай бермеңіз. Менікі. Нәже, айтып едім ғой, тамақ дайында бәуре олмаңыз. Өзім-ақ жасап алам. Сен мені бір қолынан еш нәрсе келмейтін, қауқарсыз кемпір деп ойлайсың ғой. Иә? А? Суып қамай тұрғанда же тамағыңды. Рахмет. Негіз дұрыстап тамақтан бағалда біраз болды. Тура бала кездегідем. Жеп ал. Мен ауылға кетіп қалған соң, саған бұндай тамақты ешкімде жасап бермейді. Ауылға? Әже, сіз ауылға кете алмайсыз? Неге? Өйткені жалғыз өзіңіз қиналып қаласыз. Мен қиналады десең, сен де жүр менімен бірге ауылға, а? Қалай барам, әже, менің жұмысым бар. Ой, жұмыс деген ауылда да табылады. Агородқа анау-мынау егесің, картоп жинайсың, мал өсіресің. Әже, дұрыс түсініңізші. Мен дәл қазір бәрін тастап ауылға бара алмаймын. Оның үстіне Айдарды өз қолыма алмақпын. Бара алмайтын болсаң, мені жолымнан қалдырма. Мен бәрібір кетем ауылға. Ал жарайды. Ауылға бардыңыз делік. Егер ауырып қалсаңыз ше, сізге кім қарайды? Мен қасыңызда болмаймын. Қайтем? Өлсем? Мына сендердің клеткаларың демес. Таза ауада кең жерде өлейін. Әже. Мына қаланың өмірінен әбден шаршадым. Айнала толған машина. Лас, у, шу. Қойыңызшы енді, әже, сонда кім қарайды сізге енді? Қарайтын адам маған емес, мына сендерге керек. Ал мен жалғыз тұрып келдім, әлі де тұра берем. Түрмеге жұмысқа барғандай барып жүрмін. Күзетшілер де мені танып алды. Енді жұмысымыз сондай ғой. Кездесуің қалай өтті? жақсы деп айта алмаймын. Алтынай бірдеңеден қорыққандай өзін біртүрлі ұстады. Біресе есікке, біресе қабырғаға қарап жалтақтап отырды. Біреу естіп қоямын деп қорыққан шығар. Бірдеңе айтты ма? Жоқ, ол мені қуып шықты. Алтынай мен Босяның кездескені дұрыс шығар. Ол қыз келіншектерді сөйлете біледі. Оған бар сырын айтады ғой. Иә, Босяның ондай қасиеті бар. Тек абай бол деп ескертіп қою керек. Түрмеде отырған әйелдердің еркек көрсе аузын суы құриды. Томи, не деп кеттің? Алтынай, мен есім Бостандық. Журналистпін. Бізге сіздің енеңіз хабарласқан. Сіз күйеуіңіздің қайтыс болғаны жайында естіген шығарсыз. Иә. Өткенде бір журналист қыз айтқан. Ол қыз менің әріптесім Тамирис. Онымен неге сөйлескіңіз келмеді? Себеп болған соң сөйлескім келген жоқ. Алтынай, егер сіз ашылып сөйлеспесеңіз, біз сізге көмектесе алмаймыз. Балаларыңызды детдомға алып кетеді. Енеңізге опека органынан адамдар уже келіп кетіпті. Мен білген жоқпын. Егер енеңіз жақын арада документтерді жинап үлгермесе, балаларыңыз тартып алады. Менің ойлағаным жақсылық қана. Соңы бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Түсінемін. Мен сізге сенем, Алтынай. Бірақ күйеуіңіз қайтыс болды. Ал сіз ұзақ уақытқа дейін балаларыңыз көре алмайсыз. Оларға бас көз болып қала алатын тек бір адам бар. Ол енеңіз. Маған енді не істе дейсіз? Тез арада құжатқа қол қойып беріңіз. Сол кезде Айжамал апай балаларыңызға заңды түрде қамқоршы бола алады. Жарайды, қойып берейін. Рахмет. Сау болыңыз. Алло, Тоғжан, бұл мен ғой Бостандық. Иә, сөйлестім. Алтынай құжаттарға қол қойға келісті. Бірақ сосын ештеңе түсіндірместен бір цифралармен адрес жазылған бір қағаз ұстата салды. Иә, қазір офиске келіп по базе проверять етіп көремін ғой. Жақсы. Бұрынғыдай ма? Бәрін ала алмадым. Қалғанын кейін алып берем. Жақсы. Ақша жақын күндері түседі. Жарайды. Тоғжан бүгін келе ме? Жоқ. Балаға қарайтын адам жоқ екен. Үйде отырып жұмыс істейін деді. Жаңа тақырыпқа қатысты жұмыстарын қалай жүріп жатыр? Ақырындап, картина толық жиналған жоқ, бір пазл құрастырып жатқандаймыз. Не іздеп отырсың? Мен түрмеге барып Алтынаймен сөйлесіп келдім. Сөз барысында ол маған мына записканы берді. Адрес таптың ба? Иә. Ол адрес бойынша ломбардта жұмыс істейтін Нұрхан есімді бір жігіт тұрады. Бірақ ол Алтынайды танымайды. Сосын астындағы цифрлардың не мағына беретінін түсіне алмадым. Әлде бір жәшіктің коды, немесе алда жасалатын қылмыстың датасы шығар. Жақсы. Денесі суып кеткен тамыр соқпайды. Қарадық. Енді тексеріс анау-мынауды басты қатыратын болды ғой. суицид деп жаза салайық. Бар бастыққа жүгір, шипі болғанын айт. Дәл менде өліп қалғанын қырыш. Айжамал апай, бекем болыңыз. Алтынай қайтыс болды. Не дейді? Иманды болсын. Байғұсай. Қалай қайтыс болды? Ауырған ба? Анығын білмеймін. Кейін айтармын. Немерелеріме не деп айтам? Кеше ғана оның табылғанына қуанып едік. Енді оларды шынымен тартып алатын болды ма? Алтынай қағаздарға қол қоюға үлгермей қалған. Немерелерімді балалар үйіне алып кетсе, менің күнім не болады? Тас жетім боп, сорлап қалды. Айжамал апай, сіз жеңіле салмаңыз. Ақырына дейін күресіңіз. Немерелеріңіздің сізден басқа ешкімі жоқ. Сіз қол қусырып отырып қалсаңыз, оларды сізден тартып алады. Бұл оқиғаның соңы қайғылы аяқталды. Көп жыл бұрын жоғалып кеткен Алтынай түрмеден табылды. Алайда ол қамқоршылықтан өз еркімен бас тартам, ал балаларымды әжесі алсын деген қағазға қол қойып үлгермеді. Ресми нұсқа бойынша Алтынай өз-өзіне қол салған. Менің келінім Алтынай өмірге құштар жан. Ол суицид жасат дегенге сенбеймін. Ол балаларын қатты жақсы көретін. Оларды көруге асығып жүретін. Мен эфирде тергеушілерден қылмыскерді іздеп табуын сұраймын. Сондай-ақ мені немерелерімнен ажыратпауын өтінемін. Менің бар байлығым немерелерім. Басқа ешкімім жоқ. Балаларды да, Айжамал апайды да аяп кеттім. Е, бұдан асқан қайғы жоқ шығар. Бойса қалай ойлайсың, келіні өз-өзіне қол жұмсаған ба? Мен Алтынай өзін-өзі өлтірді дегенге сенбеймін. Маған записканы бекерден-бекер бермеген шығар. Ол бірдеңеден қорыққан. Оның бәрі күмән тудырады. Мен де суицид екеніне сенбеймін. Я, Томи. Әрине барып кел. Тек апай болшы, барлық жерде жеткізіп баратын құлақ бар. Әсіреде түрмеде, Алтынайдың өлімінен кейін мен ешкімге сенбей қалдым. Мені хабардар етіп отыр. Жақсы. Ұйықтады ма? Я, әрине ұйықтаттым. Асқар үйде жоқ қой. Қайда жүр? Тағы қаңғырып жүр ма? Қажым, оған тесе бермеш, ол жайында сөйлесетін шамам жоқ. Хаттың студиясында қарсылайық. Қыздар! Алматыда да уақытты керемет өткізуге болады деп ойламаппын. Енді Голландияға жету қайда? Дегенмен, мына клубта неше? Сен тек Тоғжанға айтып қойма! Айтсам, олар мен үйден қуып жібереді ғой. Енді Қажым мен Тоғжанның басына шым пісіп кетеді. менің тос айтын келіп тұр, біз сияқты әдем жастар үшін. Ура! Саған болмайды, тек ерніңді тегі сен әлі кішкентайсың. Олай болмайды ғой, ты не моя мама. Да ладно, Ақсауле бізбен бірге жүр ғой. Енді басқа бөтен біреумен туыс кетсе түсінетін едім. Вот именно. Между прочим, Голландияда алкогольді 16 жастан басап шей беруге рұқсат етілген. Сен 16-ға толдың ба? Біз Голландияда тұрмаймыз. Мен Межанға қызына бас-көз боламын деп сөз бергенмін. Папа ничего не узнает. Ал біліп қойсашы ол маған мүлдем семей қояды. Так что стопани, девочка моя. Үй жинағалы жатырсыз ба? Иә, пылесоспен тазалайын дегенмін. Мәулен әлі ұйықтап жатыр. Асқар таң ата келді. Соларды оятпай қойын деп шештім. Құрбыңнан бірдеңе біле алдың ба? Алтынай мен камераласы Данының арасында жанжал болыпты. Екеуі қатты айғайласқан, бүкіл түрмеге естіліпті. Не үшін жанжалдасқан? Ешкім білмейді. Кейін Дана Удомен бостандыққа шығып кеткен. Қызық екен. Өз басқа жаққа бет бұрды де. Бұл зацепкадан айрылмау керек. Иә, бұл зацепка. Жарайды, шай ішейік. Алло? Сәлематсыз ба, Тоғжан? Бося, жоқ, жұмыста жоқ. Таңертең болған, кейін кетіп қалды. Сіздің тапсырмаңызбен кеттім деді ғой. Недоступен? Телефон отырып қалған шығар? Ау? Жарайды, келгенде сізге хабарлассын деймін ғой. Аха. Хорошо. Мейіржан, мен көп кідірмеймін. Мәулен оянған шатсаған кіріп шығайын деп едім. Оған Самира қарап отыр. Көмегім керек пе? Бостандық өзінің полициядағы таныс арқылы Алтынайдың камералысы Дана мен Нұрханның арасында бір байланыс барын анықтапты. Так, тұра тұр. Алтынай деген алдында жоғалып кетіп, өз-өзіне қол жұмсаған әйел ғой. Ал Дана оның камераласы ма? Иә. Бостандық өткенде Алтынай берген қағаз арқылы ломбардта істейтін Нұрханды таптым деген. Олардың қандай байланысы бар екен? Алтынай да, Дана да Нұрханның кесірінен сотталған екен. Ал ол судан таза, сүттен ақ болып шықты. Алтынай осының бәрін тура айта алмай, тұспалдап жеткізбекші болған. Енді мұндай информацияның маған керегі не? Хабар эфирге шықты. Іздеген әйел табылды. Бәрі риза. Енді керегі емес жерге тұмсығын сұқпай-ақ қой. Мейіржан, сюжеттің жалғасы табылып тұр ғой. Мен одан бас тарта алмаймын. Сен мені қайтадан тыңдамай тұрсың. Егер өз дегенін істейтін болсаң, маған не үшін келесің? Мен осылай қарсыласпағанымда, әр хабарымыз іш пыстыратын еді. Біз шынымен де адамдарға көмектесіп жүрміз. Тағы да ескертем, Тоғжан. Сен отпен ойнап жүрсің. Мұндай қамсыздың жақсылық апармайды. Сені нем осылай айтасың? Мені қорқытудың қажеті жоқ. Өзім-ақ бәрін тындырамын. Осыған дейін де тындырып келгенім. Бостандық, неге телефонды алмайсың, а? В смысле, не поняла, что ты в блоке, что ли? Маған срочно хабарлас. Мен сенімен сөйлесуім керек. Мен бәрібір сен тауып алам. Ай! Сен камераласың Алтынайды өлтіргеніңді мойындайсың ба? Иә. Не үшін өлтірдің? Ол мені журналистерге ұстап бермекші болды деп ойладым. Алтынай журналистерге дәл нені айтып бер деп ойлайсың? Менің жоспарымды. Қандай жоспарыңды? Бостандыққа шыққан соң Нұрханнан кек алам деген жоспарымды Алтынайға талай рет айтқам. Тіпті уақыты мен кек алатын жерімді де білетін. Нұрханнан не үшін кек алмақшы болдың? Өз білет. Ол ломбардта ұрланған бұйымдарды сататын. Мені де басқа адамдарды да ұстап берді. Енді қорыққаннан дірілдеп жүр. Оны өлтіру әлі де ойында бар ма? Е, мен бәрібір одан кек алмай қоймаймын. Тоғжан, саған рахмет. Сен болмасаң, немерелерімді балалар үйіне алып кетер еді. Алтынайдың топырағы торқа болсын. Мен бұл оқиғаның соңы жақсы аяқталама деп ойлап едім. Алтынайдың қайтыс болғаны қиын болды. Бірақ немерелерімнің заңды қамқоршысы менмін. Оларды өзім өсіремін. Сіздің мейірімді әже екеніңіз көзіңізден көрініп тұр. Тек немерелеріңізге Алтынай жайлы жаман ештеңе айтпаңызшы. Ол қателік жасады, бірақ балаларын шын жақсы көрді. Әрине, ештеңе айтпаймын. Өскен соң өздері ақ түсінер. Не керек? Осылай езіктің табалдырғында тұра береміз бе? Тұрасың. Әлде не сен құшақ жая күтіп алады деп ойлап бедің? Бося, мен извещение алдым. Сен мені ата-аналық правамнан айыру үшін сотқа беріпсің. Е, саған керек де сол емес пе? Ал, Лаура. Балалар үйіндегі дәрігер болмағанда, сен Айдарды сол жерге тастап кете берер едің. Тұр дейм, Лаура. Бося, мен әдей істеген жоқпын, шын айтам. Сол күні басым істемей қалды бастанда. Лаура, бұдан пайда жоқ, тұр. Кешірші мен, жаным сол, кешірші өтінем, Бося. Мен өзгеріге тайымын, қателігімді түсіндім. Өтінем, бостандық. Айдан менің бар байлығым. Сол байлығымнан айрап өтмеші мені, өтінемін. Лаура. Құштым. Бося, мен анамнан айрылдым. Әкем түрмеде отыр. Сонда сұмдыққа төзі мен үшін оңай болған жоқ. Сол себепті мен қатыгез тас жүрек адамға айналдым. Сен де өзіңнің сар болса да кінәлі екенін сезініп жүрген шығарсың, е? Лаура, мен ешкімді өлтірген жоқпын. Қателік жасаған рас, бәріміз де қателік жасадық. Бірақ соның кесірінен Айдар зардап шекпеу керек. Түсінесің бе? Достандық. Кешір мені, Бося. Мен өзгеруге дайынмын. Мен өзгерем, Бося. Пожалуйста, сенші маған. Бося. Лаура, тұр деймін. Тоғжан, саған хат келді. Хат па? Кімнен? Білмеймін, курьер әкелді.